Үкімет басшысы Асқар Мамин коронавирустың екінші толқынына жол бермес үшін мүдделі органдар мен өңірлердің әкімдеріне санитарлық-эпидемиологиялық шаралардың 100% дайындығын қамтамасыз етуді тапсырды. Осыған байланысты денсаулық сақтау министрлігіне жылжымалы медициналық кешендер мен жедел жәрдем көліктерін, қажетті техника мен жабдықты, жеке қорғану құралдарын сатып алып, оларды 15 қазанға дейін өңірлерге жеткізу міндеті жүктелді. Сонымен қатар ішкі істер және денсаулық сақтау министрліктері әкімдіктермен бірге санитарлық талаптардың сақталуын бақылайтын мониторинг топтардың жұмысын күшейтуі тиіс. Санитарлық режимді бұзудың кез келген жағдайының жолын кесу қажет, деді үкімет басшысы. Сонымен қатар Мамин медицина ұйымдары мен дәріханаларда дәрі-дәрмек пен жеке қорғаныш құралдарының болуын қамтамасыз етуді тапсырды. Облыстар мен қалаларда дәрінің бағасына бақылау жүргізіледі.